Басқармасымен шомылу маусымындағы қауіпсіздік, судағы қауіпсіздік бойынша түсіндіру жұмыстары жүріп жатырмыз. Шомылған кезде абайлаңыздар, қауіпсіздік шараларын сақтаңыздар. Жұртта жаз болса болды, қандай ауа райы болса да өзен көлге асығады. Мұндайда белгіленбеген су айдарында мен өзендер шомылу үшін қауіпті екенін естен болуы тиіс, дейді құтқарушылар. Әсіресе ағыны қатты өзендерден аулақ болған үшін жалпы қай жерде жүзіп жүрсеңіз де жағалаудан алыстамаған дұрыс болады. Ал суға батып бара жатқан адамды көрсеңіз алдынан емес арқасынан жақындау керек. Адам өмірін алмын алып қалатын қарапайым ережелерді түсіндіру үшін шомылу кезеңі басталысымен тиісті қызметтер жағажайларда жағалайды. Мына адамды құтқара жатады да жүзіп барған кезде алдынан бармаңыздар. Алдын өткені ол өмірден жанын тасып баратқан екен, ол ешкімді қарамайды. Ол келген адамды резке құшақтап, мойнынан қылқындырып ұстап, ол құтқа өзі аман қалудың амалын істейді. Сол үшін жаңағы жүзіп барғаннан кейін алдынан емес арт жағынан бар. Егер қыз бала болатын болса, шашы ұзындау болса, ол кезде оның ешқандай несі жоқ. Шашынан ұстап, болмаса шалқайтып жатқызып, жағаға шығару керек. 2020 жылы Шымкент қаласында суға бату оқиғасы бойынша бір рет тіркелген, ал 2021 жылы Алтайдың қорытындысы бойынша ешқандай суға бату адам шығыны ешқандай тіркелген жоқ. Оны осы үгіт-насихаттың, яғни суға шомылудағы халықтың түсіндірме жұмыстарын белсенді атқаруымыздың мақсаты, яғни жемісі деп айтсақ та болады. Қазіргі уақытта Еңбекші ауданының аумағында қауіпсіздік талаптарына сәйкес шомылуға рұқсат берілмеген 3 учаске бар. Олар биыл шомылуға болмайды деген 20 тақтайша орнатылған. Талапқа сай су айдарында бәрінде шомылуға болатын шекара белгіленіп, балалар үшін шомылуға арналған жеке орындар жабдықталуы тиіс. Құтқару құрал жабдықтары және бақылау мұнаралары орнатылуы тиіс. Қаладағы су айдарының басқа учаскелері шомылуға жабдықталмаған және санкцияланбаған. Мұндай жерлерде шомылуға болмайды. Ботагөз Абдижәлел, Владимир Соколов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.